Ақтөбелік Исмаиловтар әулеті мерейлі отбасы атанды. Отбасы құндылықтарын ұлықтайтын байқаудың облыстық кезеңде топ жарған жанұя жеңісін тойлап жатыр. Әулеттің ақсақалы Қали Исмаилов балық шаруашылығында дамытып, отбасылық кәсіпті дөңгелетіп отырған шаруа. Өңірде алғаш рет бағалы бекіре балығын жасанды тоғанда өсіріп, өнім алған әулетті біздің тілшімізде құттықтап қайтты. Қали Исмаиловтың тауарлы балық шаруашылығымен айналысқанына 20 жылдан асты. Алғашқы жылдары жасанды тоғанда тек тұқы балығын көбейтті. Кейін бекіре тұқымдас балықтың бірнеше түрін әкеліп, тәжірибе жасап көрді. Бабы келіскен балық тез көбейді. Бүгінде 19 тоғандағы балық саны 10 мыңнан асып жығылады. Оның ішінде 6 түрлі бағалы балық бар. Оларға ресейлік мамандардың арнайы дәрумен қосып дайындаған жемі беріледі. Прудом хозяйстве, что лучше тем, что мясо вкуснее самой рыбы. Тоғанда өсірілген балықтың етімен уылдырығы ерекше дәмді болады. Өңірде тек біздің отбасы балық шаруашылығымен айналысып отыр. 3-ші жыл қатарынан уылдырық алдық. Атам бұл кәсіптің қыр-сырын маған да үйретті. Отбасы бизнесін мен жалғастырамын. Қали Исмаиловтың екі немересі балық шаруашылығының технологы мамандығын оқып келді. Ресейдің жоғарғы оқу орнын үздік тәмамдаған олар бірнеше жобаны іске асыруды көздейді. Көршелден бекіренің тағы бірнеше түрін әкеліп, тұқымалғылар келеді. Бастысы жергілікті климатқа көндігіп кетсе болғаны. Сол кезде тоғандағы балық саны 2 есеге көбейеді. Немерелер осылай ата кәсібін жалғастырса, отбасының өзге мүшелері әр салада жемісті еңбек етіп жүр. Спорт я получил максимум по его установке. Біздің отбасы мүшелерінің барлығы спортта жетістікке жеткен. Әкеміз бізді еңбекқор етіп тәрбиеледі. Қарындастарым да спортпен айналысады. Мен өзім ішкі істер органында 20 жылдан бері қызмет етемін. Үлкен ұлым атасына көмек беріп, балық шаруашылығын таңдады. Қали мен Гүлнар Исмаиловтардың шаңырақ көтергеніне биыл 45 жыл болыпты. Бүгінде 9 немере мен 2 шөберенің қызығын көріп отыр. Басты бақытым отбасым дейді Қали ақсақал. Я доволен. Мен өз өміріме ризамын. Тағдырдың жазуымен отбасы болдық. Бүгінде бала-шағаның ортасында ата мен әже атандық. Облыстық байқауда жеңімпаз болғанымызға қуандық. Еңбегіміз еленіп, елдің құрметіне бөленуден артық не бар. Көпке үлгі болған мерейлі отбасы осылай елдің дамуына елеулі үлес қосып отыр. Тың кәсіпті игерген шаруаның алдағы жоспарлары да қыруар. Бекіре балығы мен уылдырығын экспортқа шығаруды көздейді. Ақсауле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе облысы, Хабар 24.